Бір көріп кетсем, арманым жоқ. 70 жастағы Анар Байғұлова Өзбекстанда қалған ұлы мен қызын іздейді. Өкініштісі, араларының ажырап кеткеніне жарты ғасырдан асқан. Төрімнен көрім жақын деп жылаған кейуана, балаларымды бауырыма басып, тартқызған азабым үшін кешірім сұрасам дейді. Армысыздар, эфирде астарлы ақиқат. Студияға Анар апаның қызы Айгүл Тәжібаеваны шақырамын. Айгүл ханым, сәлеметсізде. Ең алдымен бүгінгі әңгімемізді үміт пен күдіктен бастайық, я? Біздің астарлы хат редакциясына жүгінуіңізге басты себеп болған не? Қандай үміт пен келіп отырсыз? Бауырларым табылса деген, анамның үмітін ақтасам деген. Анаңыз жайлы айтайықшы, қазіргі таңда оның жасы қаншада? 70-ге. Денсаулығы қалай? Денсаулығы сол жаңа қартайған некен кішкене ауырушаң бұл давлениесі бар, сол себепті дақыламайатыр. Жалпы бауырларыңызды іздеп жатқандарыңызға қанша уақыт болды? Енді мен өзім іздегеніме біраз уақыт болды, 4-5 жыл болып қалды. 5 жыл. 5 жыл болып қалды. Ал жалпы олардың жоғалып кеткеніне неше жыл болып отыр? Енді ол кісілерінің жоғалғанына ұзақ жыл болған. Мен өзім ес білгенін кейін естедім ол кісілерді. Сондай бір ол бір қызым бар. Ес білгелі деп жатырсыз қазіргі таңда жасыңыз сіздің қаншада? Мен 32 дем, 32 толам. Яғни 30 жылдан астам уақыт сіз бауырларыңыздың бар екендігін білесіз, бірақ олардың қайда екендігін білмейсіз. Қайда екендігін білмейсіз. Біз Түркістан облысы Жетісай ауданына барып, Анар апаның, яғни сіздің анаңыздың өтінішін жазып алған болатынбыз. Ендіше экранға назар аударсақ. Педен шенің ол. Сон тауыпысын, сон өзім. Өзім бір қалебет болғандай өзім болым. Қайтен болым, қақында болым. Сенің ол құда қолап берді, тауып бердімдер. Өзден өйләлі түрсінен дәлі ұздырған адамын шырау. Түрсін тауыпысын бұл өзді. Сынның кіреді, кергенді кәйтім қақында ұлым. Қайдым көді жүрген-жүрісі, кішкеді кезінде айын алып, отырғандарым түсіме кіреді. Айгүл, айтып беріңізші, қалай сіздің анаңыз өзінің балаларын жоғалтып алып отыр? Бұл кісілер тұрмысқа шыққан, жаңағы бірінші күйеуі, денсаулығы болмаған. Сол себепті ауыры болған екен, осы бір бала бір қызын босанған екен, 3-4 жасында күйеу қайтыс болған. Бұл шамамен 50 жыл бұрын болып жатқан оқиғама, ол кезде сіздің анаңыздың жасы нешеде? Ол кісілер алып қалған баланы содан кейін көрсетпеген. Яғни сіздің анаңыз тұрмысқа шығады? Иә. Кімге? Сізге белгілі ме? Нышанбай. Нышанбай деген атаға. Одан кейін арасында екі бала дүниеге келеді, иә? Екі бала дүниеге. Олардың есімдері? Нағима, Уәлихан. Нағима, Уәлихан. Яғни Нағима әпкесі, Уәлихан інісі. Аралары неше жас? Екі жас бұл керек. Екі жас, екеуін арас. Марқұм енесі алып қалып, балаларын бермей жібереді. Содан кейін балаларын көрмеген ол кісі. Сіздің анаңыз өзінің балалары үшін күрескен жоқ па сонда? Күресті, бірақ бермеді ол жақта.
Ешкімнің өз балаларын анасынан айырып алуға құқы жоқ. Қазіргі уақыттың өзінде, мысалы, ол кісі енді жасы 70-ке келді отыр ғой, қарап отырған кезде көріп отырмыз. Кішкене сауаты жоқ. Біздің өзіміздің менталитеттің ата мен ене билеген заманда келін болған, жаңағы бетіне қарсы қарап сөйлей алмайды. Сондай бір өз құқығын өзі білмеген адамдар болған сияқты болып тұр маған көзқарасыма. Әріп танымайды, оқу, я білмейді. Жаңа мамалары не айтқан, ол кісілер сол несімен жүрген. Яғни ешқандай сот болған жоқ енесімен, бір заңды түрде айталық бір өзінің ата-аналық құқынан айырған. Ондай бір дерек пен дәйек жоқ па? Жай айтқан, ол көніп кете салған ба? Иә. Үлкендер солай шешкен, ол кісі солардың несімен кете берген. Әкеңіз ең бастысы білді ме? Сіздің анаңыздың тағы екі перзентінің бар екендігін? Иә, білген. Білді. Іздедіңіздер ме? Бардыңыздар ма? Мен біраз нетіп іздедім. Ол кезде... Қайда барып іздедіңіздер? Өзбекстанға бардыңыздар ма? Чардарадан іздедім. Жақсы, бәлен жыл өтті. Содан кейін сіздер іздестіріп, бір қағаз жүзінде мекемелерге барып, мына кісілер көшіп кетіпті, таба алмай қалдық деген сияқты сондай нәрсе болды ма? Жоқ, анадан сұрап, мынадан сұрап, қайда жүр деген сияқты жай ғана сондай іздестіру ма? Сұрастырдым. Білем, не қылам дегендерден сұрастырдым. Анар Байғолова бесіктен белі шықпаған бүлдіршіндерін өз еркімен тастап кеткен бе? Әлде ана мен баланың ажырап кетуіне басқа себеп бар ма? Жарнамадан соң анықтаймыз. Жат жұртта қалған балаларыммен қауышқым келеді. Анар Байғолова осыдан 50 жыл бұрын Өзбекстанға өзі тастап кеткен перзенттерін іздеп жүр. Арманым құшағыма қысып кешірім сұрау дейді. Жасы 70-ке таяған қарияның өтініші орындала ма? Талпынып көрейік. Ендеше студиямызға өзінің балаларын 50 жыл бойы кездестіре алмай жүрген анамыз Анар апаны студияға шақырамын. Апау, сәлеметсіз бе? Амасыз. Апа, сәлеметсіз бе? Сіз мені көріп, естіп тұрсыз ба? Сіз астарлы ақиқат дейтін бағдарламаға келіп тұрсыз бүгін. Иә, жаным. Бұрын соңды көргенсіз бе? А? Бұрын соңды көргенсіз бе бұл бағдарламаны? Мен танисыз ба? Көрпіс бауысына дейді. Жоқ. Танымайсыз ғой. Бірінші рет көріп отырсыз ба? Жарайды. Енді қандай тілекпен келіп отырсыз, апа, бүгін біздің студиямызға? Балам мен қызымды іздеп жүрмін, балам. Балаңыз бен қызыңызды іздеп жүрсіз? Иә. Арасында 50 жыл өтті деп айтты міне қызыңыз. Иә, 50 жыл өтіп кетті жаным. Сағынып жүрсіз бе, сағындыңыз ба? Сағындым жаным, сағындым. Перден сағынбайтын жоқ екен. Иә, енді сіз уақыттың қадірін білесіз ғой апа. Неге 50 жыл? Не болды 50 жыл бұрын? Неге сіз өз перзенттеріңізді тастап кетуге мәжбүр болдыңыз? Айтып беріңізші жағдайыңызды. Мені жаңа анам Енем күн бермеді маған. Мен өзім жуаттымға момын. Түсінікті, апа, жауапы неше жасыңызда тұрмысқа шыққан едіңіз, бірінші тұрмысқа? 20-ға келгенде шықтым. Шалыңыз қандай болатын? Шалым, кейін, өзім ұстамалы кесел бәрігін содан кетті. Енді сіз біздің редакторларымызға балаларыңыздан қалай айырылып қалғаныңызды түсіндіріпсіз тәптіштеп. Қазір сізді қинамайын, экранға назар аударыңыз, бұл сіздің сөздеріңіз. Қараңыз. Анар апа сол күнді есін алса, егіліп жылайды. Күйеуім өмірден озғаннан кейін енем күн бермеді дейді күйініп. Балаларынан айырған да сол кісі екен. Енем сыйыстырмады, сөйтіп мен кетіп қалдым. Шешем тастап баламды. Мен оңынан тұрпында кетеді. Өзім ол кезде жақсы едім. Қазір өзі тірі тастаймын.
Жастай жесір қалып, жан-жағына жалтақтаған жас келінге ешкім қолдау көрсетпеген. Тіпті туған анасы да балаларын керек емес деп шорт кесіпті. Шешім бердік кете бермеді. Арқама да қараған, арқама бетіп қарадым, қызым деген алайдым. Шешім ұрсып, тасып керек емес маған. Содан бері көрмедіңіз бе? Содан бері көрген жоқпын. Сонда апа, енеңіз қатал болды ма? Қатал болғаны кейінде балам. Сөйтіп, әбір жүргенім. Бияға келіп, Құдайға шүкір, Аллаға тоба. Балаларыңызды алып кеткіңіз келді ме сол кезде? Әлде... Алып кеткім келді, бермеді ғой енім. Қалдырасың деді, е? Е, таған бермейім мен деді. Қол көте бір, өзің көте бір. Сол күн есіңізде ме? Соңғы сәт балаларыңызды көрген қалай болды, қалай кеттіңіз? Шешім бердік беді, күн берме оны кейін. Анаңыз келіп алып кетті ме сізді? Қатпаған ана кеп береді күнігі. Үлкен қызыңыз Нағима 6 жаста болған екен сол кезде. Ес біліп қалған. Сізге айтты ма, анам, қайда бара жатырсың деп? Қалай түсіндірдіңіз балаларыңызға? Ол да айтпастан әжесіне қарап кете берді. Қарама артқа деді ме? Балаңыз жылаған шығар. Қарама балам, қарама, артын қарама деді. Бір рет болса да бір бетінен сүйіп құшақтай алдыңыз ба сол кезде Нағиманы? Жоқ, құшақтадым бірақ, құшақтағаман. Өзім не алып, тұрамай кеттім ба. Жыламаңыз, апа. Апа, біз сіздің балаларыңызды іздедік, сіздің көз жасыңыз. Шын айтқанда бізге маза бермеді, біз табуға талпындық. Мұназ бір суреттерге қараңызшы. Қараңыз, апа. Осы суретте сіздер кімді көріп тұрсыздар? Біз қазір 50 жыл бұрынғы оқиғаны еске түсіруіміз керек. Қараңызшы, апа. Осы суретте сіз бе? Сіз барсыз ба? Бәлкім Айгүл ханым. На ақ киімдегі анам. Ақ киімдегі апа? Ол кім? Анара, мен өзім анам. Мынау алдыңызда ұстап отырған кім? Нағима. Біз ол кезінде кішкентай болғанбыз, онда суреттерін көрмегенбіз. Мынау суреттерін мен бірінші мәрте көріп тұрмын енді. Жарайды. Апа, қандай да бір дерек табу мақсатында біз сіздің ағаңыздың әйелімен сұхбаттасқан еді. Қалдан дейтін әпкені танисыз ба? Танимын. Ол кісі осы оқиға жөнінде бізге айтып берді. Өйткені анаңыз айтқан екен келініне оқиғаның қалай болғанын. Бірақ ол кісінің айтқан ақпараты мүлдем басқа, апа. Атасы да енесі жақсы күйеуі сәл кеселеді. Андай талма кеселі бар еді, содан қайтыс болып кетті. Күйеуі қайтыс болғаннан кейін бұл қыз өйде тұрмайым деп кетіп қалды. Өзінен болды ол енді. Тұра беруге болар еді, тұрмады. Балдарын өзі тастап кеткен. Ол енесі оны ұрып, соғып, оған күн бермей, онда емес. Жақсы адамдар еді. Жақсы адамдар, атасы да енесі де. Жақсы кісілер еді. Менің енем оның шешесі да. Өзі барған кезде жаңағы кетем, мен тоқтамайым деп. Қызы артынан жылап, о, біраз жерге келгенше де қарамай келген. Апам айтып, жылап келген сөйтіп. Бәрімізде жылап қағамыз ана қыздың шешесінің артынан ергеніне. Ол кезде қызы кішкентай еді, Нағимасы. Көрдіңіз бе, естіп жатырсыз ба, не айтып жатқан? Иә, естім. Енді сіздің анаңыздың айтуы бойынша өзіңіз балаларыңызды тастап кеткен екенсіз. Жоқ, тастаған жоқпын балам. Мен тастамаймын. Қалмаймын бұл үйде деп. Қалмаймын деген жоқ. Бала шағамды, мына енем бақ, ал мен болсам күйім болмағаннан кейін қалмаймын бұл жерде деп өзі қашып кетті деп жатыр. Қашып кеткен жоқ мен. Жоқ, жоқ, бұл жерде қашпаған. Не үшін, неге онда сіздің жеңгеңіз осылай деп жатыр? Кім-кімді алдап тұр мұнда, апа? Бұл жерде ақиқат айтқанда, мен анам жаңағы өз балдарын өз еркімен тастамаған. Өз еркімен ол неғып кетпеген. Ол жерде күйеуі қайтыс болғанын кейін, Нышанбай атамыз қайтыс болғанын кейін, бұл кісіні екі бала бізде қалады, сен бар кете бер, деп жіберген бұл кісіні. Ол кездің несінде бұл кісілер үлкендердің айтқанымен кете берген. Мақсат мырза, сіз жалпы бауырларыңызды іздеуге қарсылық танытқан екенсіз, рас па? Неліктен?
Мен ол кезінде жас болдық, ол кезінде танымаймыз. Кейін мен ол ес біліп, мектеп бітіргеннен кейін барып маған естім мамамнан. Осындай сен апкелерің болған. Сөйтіп енді біз ауылда тұрған екен, жағдай болмады оны шын керек, шын айтайын мен. Бізде сүруге неге жағдай болмады. Жағдайымыз өте нашар болды. Мамамыз бен әкеміздің денсаулығы болмады оның үстіне. Әкеңіз қарсы болған жоқ па іздеуге? Әкеңіз білді ме ең бастысы? Білді. Күйеуіңізге, шалыңызға айттыңыз ба екінші күйеуіңізге? Апа, осындай балаларым бар, барып келейікші, көріп келейікші деп. Көріп келейікші дедім дегенмен, енем барып жібермеді. Жібермеді ма сізді? Бармайсың. Сіз бізге сұхбат берген кезіңізде қатты сағынам, түсіме кіреді деп айтыпсыз. Сонда түсіңізге қалай кіріп жатыр? Өзі келіп, апа деп қолымды ұстайды. Нағима ма? Нағым жүрсіз, апа, жүріңіз кетеміз дейді. Әй, тоқтады мен әрі бар көлейін дейді. Сесі маған қарамайып кетіп қалады. Апа, қазір келем деп кетіп қалды. Қызыңыз, Уәлиханда кіре ма түсіңіз? Уәлиханда келеді. Уәлихан не дейді? Уәлихан, апа жүр деп. Қайда сізді апармақшы? Үйін апармақшы ма, білмеймін. Әйтпесе далаға барып көлейін, қайтып көлейін деп кетіп қалдым. Балаларыңызбен кездесудің қалай болады деп армандайсыз, апа. Оларды көрсеңіз, оларға бір сары сандығыңызды сақтап қойған сый-сияпаттарыңыз бар ма? Бар, балам, бар. Өткенде сандығыңызды ашып көрсетіпсіз. Не бар сіздің сандығыңызда балаларыңызға сақтап жүрген сармайды? Барлығына сен бар, балам. Ау? Соған деген нәрсен бар айналай. Мата бар. Мата. Кит. Қызма деп сақтап қойғандары. Айтберіңші, не сақтап қойдыңыз қызыңызға? Орамау, көйлек. Өзіне лайықты нәрсесін сақтаған балым әлі бар. Соны берім келсе деп. Айтыңызшы, Нағима өзіңізге ұқсай ма? Түрі қандай? Өзім ұқсай. Өзім қандай болсам, қызым да соны. Тура сіздің аузыңыздан түскен бе? Мен аузымдан түсіп қалған сөз барым. Сіздің күлкіңіз сондай әдемі, сіздің бақытты болуыңызды қалаймын. Апа, біз бір Нағима есімді келіншекті іздеп таптық. Таптыңдар ма? Бірақ ол кісінің айтып жатқан ақпараты сіздің айтып жатқан ақпаратыңызбен сәйкес келмейді. Бәлкім ол сіздің қызыңыз, бәлкім сіздің қызыңыз емес, мен білмеймін. Экранға назар аударыңыз, шапа, қазір мұқият қарауға талпыныңыз. Әрбір сөзін ұйып тыңдаңызшы. Бұл Түркістан облысы, Шұбарсу ауылдық округі. Анаңыздан қай жасыңызда көз жасып қалып жүрсіз? Мен анамды кішкентайынан екі жасарында қағам. Екі жасыңызда? Інім сөгілді кішкентай еді әлі, жасына жетпеген еді. Өзінен кейінгі інімші. Иә. Екеуміз қағамыз кемпір мен шалының қолында. Әжеміздің айтқаны есімде, әкемнің топырағы кеппей атып шешесі әкеткен екенше. Күлем тоқтамыз деп алдап алып кеткен екен. Содан қайтып орамаған. Содан кемпір мен шалының қолында өстім. Бұл деді, неғып деді, кетіп атыр ол. Жұрттыр бала шағаның тырнағына зарба өтір. Ол неменеге бейті бала шағаден безіп кетіп баратыр деп айтқаны есімде. Өзіңіз іздеп бардыңыз ба анаңызды? Еш уақытта іздеп барған жоқ? Өші, еш қандай іздеген адам өзі. Сол тастап кеткен екен, өші көңілім ұғып кетті. Нағима апай, анаңызды кешіруге дайынсыз ба? Апа, көре алдыңыз ба? Құсаймыз. Ана жүрегі не дейді? Сіздің қызыңыз ба, деп әтір. Ол сіздің қызыңыз болуы мүмкін бе? Мүмкін. Мүмкін? Мүмкін. Мені ұсап тұр. Сеніп тұрсыз ба? Әлде біз қателесіп басқа бір адамды таптық ба? Ұқсап тұр ғой. Сарапшылар, не дейсіздер? Ұқсай ма? Ұқсайды, иә.
Менің сұрағым келіп жатқаны, апа, сіздің қызыңыз Нағима сізге қатты ренжулі. Кешесін мені. Бұл кісіге ол баласы, жаңа қызы болсын, баласы болсын, түсінсіздікпен қарау керек, ешқандай өкпе назының керегі жоқ, тірде егер жолықса, оған қуану керек деп өз басым солай есептеймін. Рахмет. Енді жаңа қызы кешіру керек па деп айтып жатсыз ғой, енді Майлықожаның бір термесі бар. Зиярат қылып сыйынсан кем емес жұмақ мекеніңнен деп. Сондықтан ол бұл талқыға салынбау керек деп ойлаймын, ол кешіргені дұрыс па, дұрыс емес па деп. Ол бұл талқыланбайтын нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан егер шынманда кездесіп жатса, қазіргі сәт мен ойлап көрсетер, енді уақыт көрсетер, егер жүзбе жүз кездескен кезде тас боп қатып қалған жүректер бұл жерде езіліп кәдімгідей өмір бойы өмір бойы ішінде тас боп қалған жүрегі елжіреп аналық мейірімі оянған кезде қызы кешірмей тұра алмас. Ол мүмкін емес нәрсе. Біз Нағиманы студияға алып келу үшін артынан көлік жібердік. Өкпе ренішті ұмытып, ол анасын бір көруге келе ме? Жарнамадан соң білеміз. Анар Байғұлова күндіз көше кезіп, түнде есікке елеңдеумен жүр. Оның айтуынша, күйеуі өмірден өткен соң енесі келінін үйден қуып жіберген. Қос перзентін олар анасына бермепті. Содан бері арада 50 жыл өтті. Қарияның арманы Өзбекстанда қалған перзенттерімен бір болсын қауышу. Балалық шағында тұл жетім қалған Уәлихан мен Нағима қазір қайда? Бұл кейіпкеріміздің басты сұрағы, біз оған жауап табуға талпындық. Эфирде Астарлы ақиқат, ендіше жалғастырайық. Бүгін біздің студиямызға Икрам есімді біздің кейіпкеріміз келіп отыр. Бәлкім біздің көрермендеріміз таныған шығар. Икрам, бауырым жан, жағдайың қалай? Қазір көрермендеріміз сияған қарап, бұл қай шығарылымда осы студияға келген еді деп ойланып отырған шығар. Сондықтан да экранға назар аударсаңыздар, менің ойымша миллиондаған біздің көрермендеріміз Икрамды жақсы таниды. Апа, ендеше сіз жыламаңыз. Өйткені қазір ғана біз көрсеткен жігіт Икрамжан мырза бүгін біздің студиямызға келді. Қарсы алайық. Он бес жылдан кейін көрсетесі болатын. Икрам өзінің анасын 15 жыл бойы іздеген болатын. Икрам, сол бір мезет есіңе түссе, қазірде көзіңе жас алып отырсың ба? Бізде бәріміз жылаймыз. Қуаныштан, бақыттан, өйткені сен анаңды таптың, арада 15 жыл өтсе де. Енді мен айтайын дегенім, бұл өмірде ең бақытты күн деген ол. Анаң қасыңда болса, сол бақытты күн деп ойлаймын. Байлығыңда, өміріңде, сәніңде бәрі соған байланысты ғой деп ойлаймын мен. Әрбір қазақ, әрбір адамдарға. Мен өз басымнан өткен нәрсе, өйткені мен ана деген ең қатты қадірлі кісі ғой бұл өмірде. Ана деген өйткені жағы кім бер орматын жүрегіңде тас болып қатықпаса да, бірақ анаңды көрген кезде білмеймін, енді мен өзім айтып жеткізе алмаймын, өйткені мен өзім басымнан өтті. Мұнда кешіру, өкпе, нас, бақытты өмір туралы сөз қозғалды. Мен сізге уәде бергенімдей, біз сіздің Нағима есімді қызыңызды іздеп таптық. Апа, балаңыз бен қызыңыз қалды. Апа, жыламаңыз.
Апа, жыламаңыз. Жыламаңыз. Адамда бұл да қуаныш қой. Ештен кеш жақсы дейді. Арада 50 жыл өтсе де, бүгін сіздің қызыңыз, Нағима ханым, Астарлы қатын студиясына сіз үшін келіп отыр. Қарсы алайық. Амандысыз, Нағима ханым? Қош келіпсіз. Жүрегіңіз дұрыс-дұрыс соғып тұр екен. Алаңдамаңыз. Рахмет. Ал. Әбден уайымдадыңыз. Бірақ келдіңіз. Мен қуаныштымын. Мен қуаныштымын. Бәрібір де келгеніңізге. Ендеше. Қараңызшы. Сізді туған ана. Алдыңызда тұр. Сізді күтіп тұр. Барыңыз. Нағима, сіздің алдыңызда ініңіз, сіңіліңіз. Анам сіңілім, мұнау інің қалам. Алдағы уақытта танысарсыз, табыстарсыздар деп сенемін. Отырыңыздар. Бірге отырсын, бірге. Біз осы бір қуанышты мезеттің куәсі болғанымызға, ұйытқы болғанымызға өте қуанамыз. Иә, жаным. Ялайын, жаным. Апау? Нағима, маманы құшақтаңыз. Қал жағдайыңыз қалай, қуаныштысыз ба? Шүр Аллаға шүр, таба. Сіздің Нағимаңыз ба? Мен Нағима. Өзгерген бе? 6 жастағы қыз еді сол кезде. Қазір өзі? Өзі апа? Өзгермеген, жаным. Жаным мен, жаным. Нағима, жыламаңыз. Мен білемін, мен түсінемін сізді, сіз үшін өте қиын. Анаңды да көрдің, оның бар екен балым. Нағима, бақыттысыз, бақыттысыз. Мама, бар кезінде көріп қалдыңыз. Бақыттысыз. Нағима, енді сізден де сұрағым келіп жатыр. Біздің сарапшыларымыздың басты сұрағы. Анаңыздан айырылып қалғаннан кейінгі өміріңіз не болды? Сіздің екінші анаңыз кім? Сізді тәрбиелеп өсірген кім? Кімді сіз ана деп білесіз? Екінші анам өзім әкем шешесі бағы өсірді. Бақты тұрмысқа шықтым. Үш бала бір қызым бар. Үлкен балам қазір өзіммен бірге келді. Екі немерем бар. Кетін алдым. Жақсы, Нағима, ал сіз өзіңіз анаңызды іздеп бедіңіз? Жоқ. Өзім кішкентайымда қағам анамның түрін өрші көрген емес бұл. Неге іздемедіңіз? Аты жөнін білесіз ғой. Көргіңіз келген жоқ па? Мен өрші іздеген жоқ. Мен өзі кішкентай едім. Кемпірмен шалының қолында қалдым мен. Солар өсіріп қағып, өсірді, тұрмысқа берді. Уәлихан деген ініңіз жайлы айтып беріңізші. Уәлихан деген інім... Ол қалай өсті, қазір қандай? Қазір оның баласы бар. Ер жігіт деген. Жақсы, ер жігіт? Үйленді, кенчегі бар. Уәлихан бүгін анаңыздың табылғанын біле ме? Уәлихан... Уәлихан о денеден өтті қайтыс болды. Баласы бар, ер жігіт деген. Уәлиханның әйелі бар, баласы бар.
келін алды, үйленді баласы. Уәлихан қашан өмірден өтті? Уже жылдан әскі, төрт жылдай болып қалды. Қайтыс болғанна. Неден қайтыс болды? Ауырды өзі. Бұл анасын іздеген бе еді? Анасын іздеген жоқ, ол вообще кішкентай еді. Бірақ білді ме туған анасының басқа туған анасын, адам екендігін? Бірақ білген шығар, вообще кішкентай еді ол кезде. Вообще кішкентайында қалған. Сіз оған ана болдыңыз ғой? Иә, мен соған ана болдым. Кемпірмен шал өсірді екеумізді қайықта. Әкемнің үнділісінің әйелі бар. Олар неғылды жеңгелі. Арты қайырлы болсын. Арты қайырлы болсын. Шынары. Иә, Шынары қайтыс болды. Ең басы қайтыс болды. Ол дүниеден өтті. Ұяқ қалыпты, немересі бар екен. Бір жыл болып қалды оның қайтыс болғанына. Оның шалы да қайтыс болды. Енді апамызды Уәлиханның балаларымен таныстырасыз ғой кейін. Айтасыз ғой, жеткізесіз ғой хабарды. Анамыз табылды деп. Иә, ол қуанып жүр баласы. Қуанып жүр? Папамның мамасы бар екен ғой деп қуанып бізге ұзындаватқан. Нағашы, әжесі табылғанына. Қуанып жатыр. Ағам келінімізге дейін қуанып жатыр. Жақсы. Апа, енді жыламаңыз. Көрдіңіз бе, өмір өзі алма кезек. Бәлкім Уәлихан түсіңізге бекер кірмеген болар. Бәлкім сізден сол кезде қоштасқан. Көрінбедім, Аллаһ талам көрсетті ғой. Нағима апай, сіз өзіңіз анаңызды сағындыңыз ба? Анамды сағындым, бірақ тауып іздейтін не болған жоқ. Неге әрекет етпедіңіз? Неге сіз өзіңіз соны іздеуге амал етпедіңіз? Мен өзім кішкентайымда қалған екен, іздейтінім жағдайым болмады өзімше. Материалдық тұрғыдан, иә? Иә. Апау, сіздің қазір қанша немереңіз бар? Анар апа, сіздің қанша немереңіз бар? Үлкен баламнан төрт бала бар. Төрт? Кішкентайымнан төртеу. Сегіз немереңіз? Екінші ағамнан алты. Жарайды, немерелеріңізді санамайық, көп болсын. Сол немерелеріңіздің қатарына тағы немерелеріңіз міне қосылып жатыр. Нағима ханым, солай ғой, иә? Немере ғана емес, енді сіздің шөберелеріңіз де бар. Шөберелер. Иә, экранға назар аударсаңыз, олар сізге дұғай сәлемін жолдап жіберді. Солай ғой? Мен сұрайсың ғой, кішкентай әжем. Сол кезде айтқан тұғын, менің анам тастап кеткен деп. Кішкентай кезімде әкем қайтыс болған екен, кетіп қалған деп сөйтіп, сол нәрсесін ғана естіген, басқа ондай ештеңесін. И өзім де оған қарай сұрамаппын, былай қатты ше. Анасы тастап кеткен екен, оны қайта-қайта қазбалап сұрай берсең болмайды. Сол екен жүрегін ауыртқым келмейді. Сол қандай адам болса да өзінің әжесін көргісі келеді ғой. Онымен көріп, танысып, білген дұрыс қой. Мынау менің үлкен ұлым Нұрислам. Міне. Мынау кішкентай ұлым Нұрмұхамбетжан. Мынау менің әйелім Шынар есімі. Мынау менің қарындасым Жазира деген. Мынау менің әкем десей. Мынау менің әкем. Мынау Бексұлтан деген інім. Апа, қалай? Жалпы баладан немере тәтті дейді ғой. Шүкір Аллаға. Сол сары сандығыңызға сақтаған сый-сияпаттың бәрін немерелеріңізге беретінге ұқсайсыз. Құдай қаласа. Құдай қаласа. Ағима, шырағым, кешір, балам. Балалық шақпын кетіп қалған шығарын айналып кетейін. Сенде тастауға болмады жан қанатым. Нағима, сіз де анасыз ғой. Бір рет болсын, анаңызды құшақтап бетінен сүйіңізші. Осы мезетті ол қатты аңсады. Апау, қазір немере шөберелеріңізді сүйесіз.
Өйткені Нағима жалғыз өзі келген жоқ студиямызға. Ендеше, құрыттан жаным. Қарсы алыңыз. Олар бүгін біздің студиямызға келді. Сіздің немерелеріңіз. Қараңызшы, қандай қайратты, сымбатты неменеңіз бар екен. Міне кіп кішкентай тұр осында қуанып. Бұл сіздің шөбереңіз, апа. Шөберем бар екен, жаным. Шөбереңіз бар екен. Тірінмен. Төрт ұрпақ бүгін студиямызда алып отыр. Аздаған жарнамадан кейін бізде сіздермен қайта кездесейік. Ұлы мен қызын іздеп келіп, немере мен шөбересін құшағына қысты. Анар апаның қуанышына барлығымыз ортақ болайық. Бұл астарлы ақиқат және біз жалғастырамыз. Енді апамнау, сарысандығыңыз ақтаратын кез келді. Үйге барған кезде дайындалыңыз. Өзім ақпаған балама. Костюм шалбар алып қойдыңыз ғой? Костюм шалбар кигіземіз. Кигіземіз, өте жақсы. Біз бақыттымыз. Біз бақыттымыз сіздер үшін. Мен бақыттымын жаным. Бүгін қызымды көріп, немеремді, шөберемді көріп отырмын. Осы бір сәтті пайдаланып, тағы да бір әлеуметтік мәселені шешкіміз келіп отыр. Сіз шын айтқан кезде, апа, бүгінгі хабарымызды жасауға ұйытқы болдыңыз, сіздің көз жасыңыз, сіздің өтінішіңіз. Бірақ бұл біздің Нағима ханымында бір мәселесінің шешілуіне өз септігін тигізсін. Басты мәселелеріңіз қазіргі таңда шешілмей жатқан ол не? Документ. Документ. Құжаттар, яғни сіздер Қазақстан Республикасының азаматы деген құжат сіздерде жоқ болып тұр. Әрине, бұл мәселеде бізге тек қана жергілікті әкімдік көмектесе алады және көмектесуі керек. Сондықтан да біз сол шенділермен сұхбаттасқан болатынбыз. Экранға назар аударсақ. Алтыным. Жаным. Қанша жыл болды құжатсыз жүргендеріңізге? Бұл кісіге көмек берілген жоқ. Бұл кісілердің бір барғаннан кейін одан кейін барғаным жоқ, десем. Құжат мәселесін жаңағы сіздердікіне миграция жағынан ғой, Өзбекстаннан ба? Сондай ма? Бұл жерде 5 кісінің паспорты жоқ. Бұл кісіні мен қазір Данилан алайын сіздің. Мектепке де, қызымды мектептен де шығарайын деп отыр. Документі жоқ, метрикасы жоқ. Атамекенде мектепте оқиды. Иә, атамекенде мектепте оқиды. Мектептен шығару жерім деп өткен күні екі мәрте шақырды директор, алдына бардым. Қызыңның метрикасын алып кел бар, жеті сайыннан барып деді. Қызыңды мектептен шығарамыз деді. Отбасылық жағдайы нашар болса көмектесеміз біз. Әлеметтік мәселесі бойынша барлық көмек көрсеттім. Үй жағдайын егер құрылыс, не дейді жаңағы, ремонт дейміз ғой жалпы, орташа жөндеуіне мүмкіндігінше көмектесем. Нағым апа, сонымен Шұбарсу ауылдық округінің әкімдігі сіздерге көмектесеміз деп уәдесін беріп отыр. Біз байланыста боламыз. Сондықтан да құжаттарыңыз, басқа да әлеуметтік мәселелеріңіздің шешуіне шенділер өз көмегін көрсетеді деп сенеміз. Біз де әрине өз тарапымыздан қарап қалмаймыз. Және ең бастысы бұл әрине отбасындағы үйдегі атмосфера, үйдегі ауыз біршілік. Ең бастысы менің ойымша, міне, аналарыңыз табылды. Енді бір сол ауыр тауқыметтердің барлығы да артта қалсын деп тілейміз. Бір-бірлеріңізді бағалай біліңіздер.
тас түскен жеріне ауыр дейді. Ол кісілердің барлығын тағдары көзіміздің алдынан өтті. Бұл кісілер түгіл біздің жүрегіміз елжіріп, көзімізге жас үйірмеледі. Ең бастысы, Аллаға шүкір, мені ниеттері түзу екен бір-бірін тапты. Сондықтан бірінші Аллаға айтамыз шүкіршілікті, екінші осындай актуалды мәселелерді қозғап, адамдардың бір-біріне жаңағы қажет екендігін көрсете білген осы хабарға рахметімді айтқым келеді негізінде. Шындығында. Апа, сізге өтініш айтқым келіп отыр. Біз енді даналықты үлкендерден сұрайтын, тәрбиені ата-әжеден көрген ұл-қызбыз. Сондықтан да осы өмірден түйгеніңізді бізге айтасыз ба? Қандай қателік біз жасамауымыз керек, біз жастар, енді тұрмысқа шыққан қыз-келіншектер? Жаным айналайын осы нағиманы көрген марахаттанып отырмын мен бүгін. Балақандарым бәрін көріп, қуанышқа бөленіп отырмын. Айналайын, рахмет сендерге де көп жасаңдар. Менің жасымды беріп, бағымды беріп, Құдай сендерге бақ қондырсын. Осыншалықты әурелікке салғаныма ырзамын Құдайға да адамға да. Айналайын сендер де мен құсап немере шөбере көргендер жаным. Әумин. Айтқаныңыз келсін, апа. Құрметті көрермендер, хабарымыз аяқталуға жақын. Ең бастысы бір-бірімізді, адам адамды бағаласа, уақытты қадірлесе деген тілек. Бүгінгі әдемі әңгімемізді уақытты қадірле деген бағлан өзіңнің әсем әніңмен тәмамдасын. Уақыттан асқан билік жоқ, уақыттан озған жүрек жоқ. Адамға Алла бұйыртқан уақыттан қымбат сыйлық жоқ. Әдемі сағат таңдайсың, көресің ұстап әрқайсың. Он сағат сатып алсаң да уақытты сатып алмайсың. Өткенді жалғай алмайсың, тағдырды таңдай алмайсың. Құлығың күшті болса да уақытты алдай алмайсың. Өткенді жалғай алмайсың, тағдырды таңдай алмайсың. Құлығың күшті болса да уақытты алдай алмайсың. Өтсе оралмас, жас болып ешкім қалалмас. Ақшасын төліп әйелде, қыз күнін сатып алалмас. Жас болып мәңгі жүрмейсің, мәңгілік өмір сүрмейсің. Өңім деп жұмса уақытта, өте долғашан білмейсің. Әрбір бағала, сағатты әрбір сарала. Уақытты қайда жұмсады, есетте бірі талаңа. Өткізде бекер күн айды, ұмытып кетпе Құдайды. Қарыз
адамдарна